Қазақстандықтар медициналық ұйымдарда бетперде кию тиіс. Денсаулық министрлігі жұқпалы індетке қарсы профилактикалық іс-шаралар өткізу туралы қаулыны жариялады. Елімізде жыл басынан бері коронавирус инфекциясы бойынша 1290 жағдай тіркелген. Қайтыс болғандар жоқ. Дәрігерлер ғимараттың ішін жиі желдетіп отыруға, антисептикалық құралдарды пайдалануға, науқас адамдармен байланысты шектеуге, ауырып тұрған адамдармен байланысқан жағдайда бетперде тағуға және медициналық көмекке дер кезінде жүгінуге кеңес береді. 2024 жылдың 1-ші қыркүйегінен бастап тұмауға қарсы вакцинация жүргізу, медициналық ұйымдарда кіреберісті сүзгі жұмысымен қамтамасыз ету, бетперде тағу, антисептиктердің болуы, жіті респираторлық вирустық инфекция тұмауы байқалған бір жасқа дейінгі сәбилер мен жүкті әйелдердің үйге шақыртуына 1-ші кезекте қызмет көрсету қарастырылған. Әлемнің 84 елінде коронавирус анықталды. Оның ішінде Европа елдерінде өсім көрсеткіші 20%-дан жоғары. Ал Ресейде соңғы аптада жұқтырғандар саны 30%-ға артқан. Оңтүстік Кореяда да коронавирус тез тарап жатыр. Індет айдың соңында шарықтау шегіне жетеді деген болжам бар. Науқастардың күрт көбеюіне байланысты жергілікті ауруханаларда маман жетпей жатыр. Дәрі-дәрмек те тапшы.